Ne yapasınlar? Biraz болды көрмеген. Бәрі дұрыс па әйтеуір? Бірден қуанышты жаңалық. Біздің оңтүстік Қазақстан облысынан шыққан Арыс қаласының тумасы Жазира Жаппарқұл қызымыз Рио Олимпиадасынан күміс жүлдемен оралды. Сол Жазира мен көршім. Біздің үйге қарама-қарсы тұрады. Сол кішкентай кезде үйге топырақ түсірсек те, сен мен, оң, жыңғыл, құм, не түсірсек те, сол күн кіргізіп тастайды. Аға әуре болмаңыз деді. Енді менің сол кездегі жалқаулығымның пайдасы мына мемлекетке күміс әкеп алды. Одан кейін тағы бір қол алған қызымыз, аты жөні кім еді? Кім еді? Оққан сетте Галбатрак. Кім? Галбатрак. Өзің Галбатрак. Мен мына жоғарыдағы ағаларға бір айтатын уәжім бар. Енді соны Қазақстанның азаматтығын алып беріп жатқаннан кейін шетелге жібергенде бір қазақша бір есім қойып жіберуге болмады ма? Енді біз қазақ ырымшыл халықпыз. Мына Галбатрак қола алған түні, мына оңтүстікте туылған нәрестенің бәрін Галбатрак қойып отыр. Біздің көшенің өзінде 8 Галбатрак бар. Енді әр облыста Галбатрактарды айтпай-ақ қойын. Өлді 3-4 Галбатрактан бар ғой. Дұрыс аға, бар, ондайлар көбейіп кетті қазір, бар ондайлар. Сен кімсің өзің? Бергеш? Сұраныш аға, сөйтіңізші, тұра бер. Сен не алып жүрсің? Аға, мен Павлодар қаласы Афродита мейрамханасының даяршысымын. Сіздер 2 апта бұрын отырып кеткен счеттарыңыз әлі төлеген жоқсыздар. Ертең төлейін. Ят болады шықты. Сахнада жүрген адамыз. Ят болады, халықтың алдында жүрген жинап берейік. Кімде қанша бар? Әкел. Мына жерде 200 теңге бар. Осы алатып келесі бір барғанда қалған бәрін береміз. Одан кейін мына халықтың алдында бүйтіп келіп ондай нәрсені сұрама. Естің ба? Бағдат, мынаны өзің шығарып тасташы. Жақсы, ұры. Оны жігіттер бәріне қылсақ бір өзіміз бір отырып, мейрамханаға отырып бір әңгіме қылайықшы, біраз болды. Хабарлассын.